Қайырлы күн, барша тыңдарман қауым YouTube каналыма тіркеліп қолдау білдіріп кетіңіздер. Эмоциялық жарылыстың алдын алу жолдары. Ішкі әлемдегі тыныштық бұзылғанда жеке сыр беріп адам ашуға тез бой алдырады. Сондықтан ең әуелі ойыңызды реттеңіз. Мазалап жүрген мәселелерді тезірек шешіп, біржақты етуге тырысыңыз. Шал ақын Құлекеұлы ашуланшақ келеді жарлы кісі демекші, қарыздарыңыз болса тезірек жабуға әрекет етіңіз. Өсіммен қарыз алудан қашыңыз. Сондай-ақ ұйқыға мән беріңіз. Ұйқысы қанбаған адам ашуланғыш келеді. Мүмкіндігінше күнделікті таза ауада серуендеуді дағдыға айналдырыңыз. Тыныш ортада терең тыныс алып, деміңізді баяу шығару арқылы бойды босататын жаттығулар жасап тұрыңыз. Тыныштыққа бөлейтін Құран сүрелерін, релакс әуендер тыңдауды әдетке айналдырыңыз. Көңіліңізді көтеріңкі ұстаудың жолын қарастырыңыз. Киноға, театрға барыңыз, табиғатта серуендеңіз, ән айтыңыз. Оңаша жерде қатты айқайлап, іштегі эмоцияны шығарып тұрған пайдалы. Тағы бір айта кететін мәселе, тоқшегі түрлі токсинге толып қалған адам ашуға тез бой алдырады. Себебі тоқшек пен мидың арасында тығыз байланыс бар. Серотонин гормонының, яғни қуаныш гормоны, шамамен 80-90% осы тоқшектегі нерв клеткаларында, қалғаны мида. Тоқшек пен асқазанымызда шамамен 100 миллионға жуық нерв клеткасы бар. Сондықтан сауатты тамақтануға, ішегіңіздің микрофлорасына күтім жасауға көңіл бөліңіз. Сондай-ақ қалқанша без қызметі бұзылып, гормон көп бөлінсе, денеде зат алмасу күшейеді, жүрек соғысы жиілейді, қан қысымы көтеріліп, жүйке қозады. Нәтижесінде адам тез ашуланады және терлегіш болады. Сондықтан дәрігерге қаралып, қалқанша без қызметінің қалыпты жұмысын назарда ұстаған жөн. Күнделікті денеңізге қажет мөлшерде су ішіңіз. Денеде су жеткіліксіз адам ашуланшақ келеді. Себебі қан қоюланғанда миды қажет деңгейде қоректендіре алмағандықтан, ми осы олқылықты толтыру үшін қанның айналымын жылдамдатады. Бұл өз кезегінде қан қысымының көтерілуіне және бас ауруына себеп болады. Ашулы кезде су ішкен өте пайдалы. Дененің құрысуын кетіріп, бұлшықтың жиырылуын тарқату үшін денеңізге ауық-ауық массаж жасатып тұрыңыз. Моншаға барыңыз. Қақтығысып немесе жанжалдасып қалуың мүмкін жерден аулақ жүріңіз. Әзіреті Омарға бір кісі келіп, әй жоқ. Ей Омар, сен бізге неге молынан бермейсің? Сен бізді әділдікпен басқарып отырған жоқсың, деп шейлігеді. Халифа Омар ашуға міне берген сол еді, жанында жүрген Әл-Хур ибн Қайс мұсылмандардың басшысы. Алла Тағала Құранда пайғамбарына кешірімді бол, жақсылыққа шақырып, жамандықтан тый, надандардан жүзіңді теріс бұрып, аулақ жүр деген. Бұл кісі талабына мойын сұнып, сабыр сақтады. Өйткені Омар қандай жағдай болса да, ақиқатқа бірден тоқтайтын еді. Ішке жұтылған эмоция зиянды ма? Ашулы эмоцияны сыртқа шығармай, іште тұншықтыру денсаулыққа зиянды екені айтылып жүр. Бұл рас. Ашу ызаны дер кезінде тізгіндеу, оның теріс әсерінің алдын алу үшін аса қажет. Бірақ жұтылған эмоция өкпе реніш күйінде булығып, іште қалып қоюы бар. Жиналған жағымсыз эмоция кейін жарылып сыртқа шығуы, денсаулыққа кері әсер етуі әбден ықтимал. Осының алдын алу үшін әуелі сізді ашуландырған кісіні шын көңілмен кешіруге тырысу керек. Кешіре білген кезде негатив эмоцияның әсері жойылады да, іштегі реніш өкпе тарқайды. Түсінігіміз қаншалықты мол болса, кешіру де соншалықты оңай. Екіншіден, сені ашулануға итермелеген адамға арнайы дұға жасап, ізгі тілек тілеу. Мұның хикметі кешірдім деп тілмен айтқанымызбен көңіліміз кешіре алмай ұзақ жүріп қалады. Осындай сәтте дұғаның көмегі қажет. Сені ренжіткен адамға деген ізгі дұға күннің нұрлы сәулесі мұзды еріткенде іштегі өкпе ренішті жойып жібереді. Өйткені жүректе өкпе реніш пен ізгілік қатар өмір сүре алмайды. Құранда жұмаққа лайық жандардың жақсы қасиеттері жайлы айтылса, олар ашу ызасын жұтады, һәм адамдарды кешіреді делінсе, басқа бір аятта Мұхаммед Алланың оған игілігі мен сәлемі болсын пайғамбарға оларды кешір, әрі Алладан олар үшін кешірім тіле деп бұйырылған.